Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз Этьен Фальконенің 1-ші Петрге арналған қола салты атты ескерткіші туралы әңгімелейміз. Санкт-Петербург қаласын, әлемнің тамаша туристік және мәдени қалаларының бірін, оның сенат алаңына сән беріп тұрған атақты монументісіз елестету мүмкін емес. Сөз 1-ші Петрдің салт атты ескерткіші туралы болады. Александр Пушкиннің поэмасының арқасында оны жиі қола салт атты деп атаған. Оны кім жасады? Және ол неге үздік туынды болып есептелетіні туралы дәл қазір әңгімелеп беремін. 18-ші жүзжылдық Ресей мәдениетінің орта ғасырлықтан ағарту дәуіріне өту жолындағы бетбұрысты дәуір болды. Бұл түбегейлі өзгерістер атақты билеуші, ұлы деген атақ алған 1-ші Петр қызметімен тығыз байланысты. Мемлекет пен қоғам өмірінің барлық саласында өзінің жаһандық реформаларымен ол сол кездегі орта ғасырлық Ресейді заманауи еуропалық мемлекеттер деңгейіне тартқысы келді. Петр өмірден өткеннен кейін мемлекеттік төңкерістер қатары өтті. Ресейдегі 18-ші жүзжылдықтың соңғы жартысы 2-ші ұлы Екатеринаның басқаруымен байланысты. Оның таққа отыруы кездейсоқ жағдайда болып еді. Неміс ханшайымы София Августа Фредерика Ангальд Цербская болашақ император 3-ші Петрдің болашақ қалыңдығы ретінде Ресейге келеді. Ол православияны қабылдайды, және оның жаңа аты Екатерина еді. Ал өзі жасаған мемлекеттік төңкерістен кейін үлкен елдің билеушісі болады. Ол шынайы түрде Ресейді жақсы көретін еді. Оны гүлденуге әкелгісі келген еді. Дегенмен шындығында қылмысты түрде билікке келуі салдарынан оның басқаруының заңды екендігін дәлелдеу үшін бір қатар күш-жігер қажет еді. Бұл дана әйел өзінің қызметіне өнерді қоя білді. Осылайша ұлы Петрдің өмірі кезінде де, ол қайтыс болғаннан кейін, жарты ғасыр өткеннен кейін де бұл билеушіні мәңгі есте қалдыру мақсатында ешбір монумент жасалмаған еді. Бұл шындығында халықтың сүйікті және танымал билеушісі еді. Неге? Православиялық дәстүрдің ерекшелігіне байланысты сәулет өнері орыс мәдениетінде өзінің деңгейінде дамыған жоқ. 18-ші ғасырдың ортасында өнер академиясында кәсіби суретшілерді дайындайтын мүсіндеу сыныбы қалыптасты. Дегенмен бұл сыныптан өз ісінің шеберлері шығуы үшін әлі де көптеген уақыт қажет еді. Екатерина олқылықтың орнын толтырып, осы сәтті пайдалана отырып, өзін Петрдің бастамалары мен жетістіктерінің ізет тұтушысы және жалғастырушысы ретінде жариялады. Болашақ ескерткіштің құрушысы ретінде Еуропаның атақты философ ағартушыларының бірі Дени Дидроның өзі ұсынған француз суретшісі Этьен Морис Фальконе таңдалды. Ескерткіштің қандай болатындығы жоғары деңгейде талқыланды. Фальконеге императрисаның өзі дәуірдің ақылгөйлері Вольтер мен Дидро кеңес беріп отырды. Талқылаулардың нәтижесінде шебер аллегориялық бөлшектер мен кейіпкерлердің көп болуын қажет ететін сол кездегі Еуропадағы сәнді стилистикадан бас тартамын деп шешеді. Ол классикалық қатаңдық пен ықшамдыққа тоқталды. Осы тақырыпта шебердің өзі: менің монументім қарапайым болады. Мен оны ұлы қолбасшы ретінде емес, жеңімпаз ретінде емес, әрине ол екеуі де болды. Мен бұл кейіпкердің мүсінімен ғана шектелемін. Жасампаз заң шығарушы ұлы тұлғасы одан да биік деген еді. Санкт-Петербургтың сенат алаңын сәндеп тұрған ескерткішті бір көзбен қарап шығуға болады. Және де алдыңызда айқын күшімен таңғалдыратын атақты өнер шығармасы екенін түсінуге болады. Алып табиғи гранит кесекті биік постаментте оның шетінде тұрған үстіндегі адам басын тартып тұрған ат арт қаяқтап тік тұр. Салт аттының киіміне қарап, оның ұлты мен қай дәуірде өмір сүргені туралы түсіну қиын. Аттың үстіне ер тұрманның орнына аң терісі төселген. Патша үстінде жеңіл ежелгі көйлек туника. Оның үстіне плащ желбегей жамылған, аяғында сандалия, басын лавр жапырақтарымен көмкерген. Көрерменнің барлық назарын кейіпкердің жүзі тартады. Қайратты, қатаң, қабағы түйілген, көрінбейтін мақсатқа бағытталған, жанып тұрған, ұшқынды, жағып жіберетіндей жалынды үлкен көздері. Айтпақшы, Петрдің басын жасауда Фальконенің оқушысы және көмекшісі, Ресейге өз ұстазымен бірге келген Мария Анна Кала еңбек етті. Кескіннің шынайы болуы үшін ұлы билеушінің қайтыс болар алдындағы маскасы пайдаланған болатын. Алдындағы жайқалған Ресейді қарап тұрғандай, қола 1-ші Петр өз державасының болашағын
жайнатып және батасын беріп жатқандай қолын жайып тұр. Көрермен қызуланып, алдыңғы аяғын аспанға көтерген ат үстіндегі паңдасын және нық отырған бұл мықты адамның алдында еріксіз ырқына беріледі. Александр Сергеевич Пушкин осы образ беретін әсерді жеткізуде тамаша сөздер тапқан. Какая дума на челе, какая сила в нем сокрыта, а в всем коне, какой огонь! Куда ты скачешь, гордый гон, и где опустишь ты копыта? О, мощный властелин судьбы, не так ли ты над самой бездной на высоте, уздой железной Россию поднял на дыбы. Фальконе монументті құра отырып, үлкен тәуекелге барды. Ол ежелгі уақыттан бері келе жатқан дәстүрден байыпты үш аяғымен нық тұрған ат үстіндегі адамды салудан бастапты. Мүсінші артқы аяққа тік тұрған жануарды батыл суреттеді. Осылайша ол композицияның барынша айқындылығы мен қарқындылығына қол жеткізді. Дегенмен бұл жағдайда конструктивті түрде монумент тепе-теңдікті және орнықтылықты жоғалтады. Фальконе ақылды шешім табады. Аттың артқы аяғына ирелеңдеген жыланды орнатады. Оған аттың құйрығы тіреледі. Осылайша монументтің үшінші тірегі пайда болады. Жылан фигурасының авторы орыс мүсіншісі Гордеев. Бұл тек қолданбалы сәндік және конструктивті бөлшек емес. Ат жаншып кеткен жылан артта қалушылық, кемсіктер, реформаларға деген, барлық жаңашылдыққа деген қорқыныш пен жек көрушілік, яғни Петрдің артта қалған Ресейді өркениетке, ағартуға және ақылды әлем құрылымына тамаша қайта жаңғыруға қол жеткізу жолында күрескен барлық қиындықтардың символы. Ат өзінің үстіндегі қол адамы тартып тұрғандай, тік жар тұңғиық алдында тоқтап тұр. Осы әсерге қол жеткізу үшін жартас секілді тас постамент керек болды. Сол кезде Санкт-Петербургский ведомости газетінде тұтас тас тауып, жартасқа монументті орнату үшін сындырып және оны осында Санкт-Петербургке алып келу керек деген жарнама орналастырылған. Фин шығанағы маңдайында қажетті тас табылды. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, бұл осындай жартас кейпінде найзағай тиіп бөлінгеннен пайда болған. Сондықтан оны найзағай тас деп атаған. Көлемі әрине үлкен. Салмағы 2000 тонна. Биіктігі 13 метрге дейін. Бұл жартасты Санкт-Петербургке жеткізу үшін теңдесіз шаралар жасалды. Ақыры іс табысты болды. Осы жағдайға байланысты «Дерзновению подобно», яғни «Көзсіз ерлігі» атты арнайы медаль жасалды. Тасты өңдеу және оны тиісті түрге келтіру жөніндегі жұмыстар сенат алаңына оны тұрғызғаннан кейін ғана жүргізілді. Петербургтіктер жартастың осындай түріне таң қалғандары соншалық, жартас қиындыларын жинақтап, одан әртүрлі кәдесі ретінде бұйымдарға тапсырыс берген екен. Ескерткіштің гранит постаментінде Петру Первому Екатерина Вторая 1782 деп бір жағына және екінші жағына аудармасын жазған. Бұл қысқа хабарламада патшайым өз ықыласын екі постулат арқылы жеткізе білген. Біріншіден, өзінің орыс патшалығындағы заңды мұрагерлігі тікелей Петрден екендігін, екіншіден, Петровтардың Ресейді ақылға салып, ағарту және мәдени көтеру жолындағы ісінің жалғыз және тікелей жалғастырушысы ретінде көрсету. Монументті салу кезіндегі 12 жылдан кейін Фальконе мен императрица арасындағы қатынас дұрыс болмады. Сөйтіп 1778 жылы Фальконе Ресейден кетеді. Ескерткіш жұмыстарын аяқтау және қондыру оның қатысуынсыз өтеді. Мүсіннің салтанатты ашылуына 1782 жылы 7 тамызда автор шақырылмайды. Оған тек осы оқиғаға байланысты құйылған ескерткіш медалі жіберіледі. Осылайша қола салтатты ескерткіші шебердің жасаған соңғы мүсіндік жұмысы болды. Францияға келген соң Фальконе мүсіндеумен айналыспады. Ал енді өткен тақырып бойынша сіздерге бірнеше сұрақтар қоямын. Бірінші сұрақ. Мүсінші Этьен Морис Фальконе қай елдің өкілі? Екінші сұрақ. Қола салт атты мүсінінің басын жасаумен кім айналысты? Үшінші сұрақ. Монументте қалдырған Екатеринаның сөзі нені аңғартады?